Сәлеметсіздер ханымдары, арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен керемет жұп-жұмсақ болып пісетін круассан әзірлейтін боламыз. Ол үшін ең бірінші жылы сүтімізді ыдысымызға құйып, оның үстінен кішкене шай қасықта тұз қосып жібереміз. Одан соң бір ас қасықта, яғни 10 грамм дрожжаны салып жібереміз. Оның үстінен бір жұмыртқамызды шағып, одан соң қантымызды саламыз. Енді барлығын бірден масса болғанша жақсылап араластыратын боламыз. Мінекей, одан соң үстінен осындай стрич пакетті жауып, тындыруға алып қоямыз 15 минут. Одан соң алдын ала електен өткізіп алған ұнымызды салып, жұп-жұмсақ етіп қамырлейтін боламыз. Онда аз-аздан қосып илеу керек, өйткені әртүрлі ұнның тығыздығы да әртүрлі болады. Мінекей, бізде жұп-жұмсақ осындай қамыр дайын болды. Үстінен кішкене сұйық май қосып жіберіңіздер. Одан соң осындай салафан пакетке салып, тындыруға алып қоямыз жарты сағаттай. Енді жақсылап осылай илеп, бөліктерге бөліп алатын боламыз. Бөліп алған бөліктерімізді енді осылай илеп, зуала жасайтын боламыз, әдемілеп. Менде осы рецепт бойынша 8 осындай зуала шықты қамыр. Енді оны бір ыдысқа салып, 15-20 минут аралығында тындыруға алып қоямыз, үстін жауып. Мінекей 15 минут өтті. Көрсеңіздер, осындай әдемі болып пісіп шықты, көтеріліп. Енді оны тағы бір илеп жіберіп, он 14-15 сантиметрлік етіп, осылай оқтаудың көмегімен жайып аламыз барлығын. Және де бөлме температурасында тұрған сары майымызды арасына жағып аламыз барлық бөліктеріне. Ертпеңіздер, тек қана бөлме температурасында еріген сары май болу қажет. Бірінші бөлігіне жақсылап жауып алдық. Енді екінші бөлігіне дәл солай жайып алып, үстінен басып жіберіп, сары майымызды жағып аламыз тағы да. Мінекей, дәл сол қалыппен барлығын жағып шықтық, тек қана соңғы бөлігіне ғана жақпаймыз. Енді осындай салафан пакетке салып, мұздатқышқа жарты сағатқа қойып қоятын боламыз тындыруға. Мінекей, жарты сағат өтті. Енді оны оқтаудың көмегімен жақсылап орташа қалыңдықта жайып, одан соң қамырымызды астыңғы бөлігін аударатын боламыз. Мінекей, дайын бізде. Енді оны 16 бөлікке бөліп аламыз. Мен начинкасына қара шоколадты пайдаландым. Сіздер қалағандарыңызды пайдалансаңыздар болады. Вареный сгущенка немесе варенье деген сияқты. Және де осылай бастапқы бөлігін кішкене ғана пышақтың көмегімен кесіп жіберіп, орайтын боламыз. Ең шеткі бөлігі астында қалуы керек. Мінекей, дайын болды. Енді үстінен тағы да жауып қоямыз, жылы етіп 15 минутқа. Тағы да әдем болып көтерілу үшін. Одан соң жұмыртқаның сарысын жағып барлығына.
Мен күнжіттен пайдаландым, сіздер пайдаланбасаңыздар да болады. Және де духовкаға 180 градусқа 30 минутқа пісіруге қоямыз. Неге біздің круассандарымыз дайын. Егер сіздерге видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп, лайк және комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.